25-ші қазан республика күніне орай Шымкент қалалық техникалық және кәсіптік білім беру мекемелерінің мұғалімдері арасында футболдан турнир өтті. Шараға қаладағы 16 колледждің ұстаздары қатысып, үздік аяқ доп құрамасын анықтады. Парасат колледжінің ұйытқы болуымен өткен шараға Шымшаһардағы түрлі техникалық, кәсіптік оқыту орындары атсалысты. Олардың бүгінгі бабы ерекше, себебі жеңіске жеткен құрама сөзсіз үздік атанбақ. Жалпы мұндағы мақсат колледждер арасындағы өзара татулықты сақтап, оқытушылар арасындағы салауатты өмір салтын насихаттау болып отыр. Шараның салтанатты ашылуында Еңбек ауданы әкімінің орынбасары сөз алып, қатысушыларға сәттілік тіледі. Мынау арасында да ұстаз қасиет тұр ғой. Балаларға білім тәрбиелерін сусындатып, мен спортты да қолға алдым. Бұл жарысқа, ұйымдастырған бұл жарысқа белсенді қатысқандар үшін расында өз басым шынында да ризамын, сіздерге рахмет айтамын. Енді осы сәтті пайдалана отырып, спорт тек қана спорт денсаулық, спорт ынтымақ, спорт бар жақсы бастаманың екі екенін өздеріңіз білесіздер. Бүгін енді 100-ден 100 мыңнан тұлпар дейді. Бүгін бақтарыңыз жанып чемпион бола беріңіздер. Осы жарысқа қарай ауыспалы келесі жылда барлық шарада ұйымдастырып өтпей беріңіздерге тілектеспін. Және бір қасымды өтер нәрсем осы жарыс ұйымдастырып жатқан мына өздеріңіз әріптестеріңіз өздеріңіз достарыңыз Парасат колледжінің басшылығына ұжымына рахмет айтамын. Аяқ доп шеберлігінен сынға түскендердің жеңіске деген талпыныстары айқын. Өздерінің футболдан шеберліктерін шыңдауға келгендер алаңда аса жоғары өнер көрсетіп, кім мықтыдан кім мықтыны анықтады. Шымкент қаласы Еңбекші аудандық әкімдігі бүгін керемет жарыс ұйымдастырып отыр. Шымкент қаласындағы 16 колледждер арасында кіші футболдан жарыс ұйымдастырып отыр. Бұл жағы салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында республика күні қарсаңында керемет бір ойыншы спортсүйер қауымға керемет мереке болып отыр. Мына қазір алғашқы ойынымыз өтті. Жол көлік. Мен өзім Манап Өтебаев атындағы жоғары жағдай технология колледжінің құрамасының ойыншысымын. Нұрмахан Қалқұлов. Қазір ғана бірінші ойынымыз аяқталды. Біз жол көлік колледжімен ойнадық. Есеп тең болды 0-0. Енді жарыс бүгін сәтті басталды. Бұйыртса сәтті жақсы аяқталады деп ойлаймын. Біздің колледжде Манап Өтебаев атындағы колледжде спорт бұрыннан өте жақсы жолға қойылған. Өзіміздің клубымыз бар. Қалалық осындай турнирлерде, біріншіліктерде үнемі қатысып жүреміз. Және өзімізде аптасына 3 мәрте мұғалімдеріміз, оқытушыларымыздың және денсаулық күні деп белгілеп қойғанбыз. Футбол тағы да басқа спорт түрлері міндетті түрде ойналып тұрады. Айта кетсек, Шымкентте аталған жоба оқу орындары ұстаздарының қатысуымен алғаш рет өтіп отыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, алдағы уақытта басқа да спорт түрлерінен турнир өткізу жоспарланып отыр. Республика күніне орай Парасат колледжінің ұйымдастыруымен кіші футболдан колледждер арасында жарыс ұйымдастырылып жатыр. Жарысқа атсалысып келіп жатқан 16 колледж қатысып жатыр. Мақсатымыз колледждер арасында бірлік, жарысымыз ары қарай ұлғайта берсін деген тілектеміз. Иә, кіші футболдан бізде жарыстар өткенде аз өтуші еді. Бұндай үлкен ауқымды болып өтіп жатқан осы деп айтып жатыр. Бұған дейін колледждер арасында спартакиада болған, барлығына қатысып жүрген ұстаздар бұлардың бәрі. Бұған дейін де көп жарыстар өтіп жатыр ғой. Енді бұдан кейін жарысы алдын ала айтылған, бәрі дайындалып дайындықпен келіп отыр деген сенім. Нұрқанат Жарылқап, Жансерік Сұлтанбек, Айғақ қоғамдық телеарнасы.